сол Агат тарапынан Райымбек даңғылы азаматшан арыздан үшін сөзінше белгісіз азамат қарумен атып, ұялы телефон және алтын заттарын алып кеткенін баяндады. Жеделдету оқиға орнына барған кезде ақпарат дәлелденіп, полиция департаменті экстремизм қызметі жөнінде қызметкерлер көмегімен жедел іздестіру барысында N есімді азамат қосымша 5 күдікті ұсталды. Қару тәркіленіп, әрі қарай полиция басқармасына жеткізіп, тергеу болады. Екісіден тауып алдым мен. Алдым. Атқан сұмау мен? Жоқ, онда вообще ұстап көрмеген. Білмеймін, балалармен сөйлесіп тұрған кезде салдым. Бұрын сатып аласың? Иә. Қайсысы? 287, 293. Часть 3-ге келді. Қазақа ол домен тұрсың ба? Иә. Жеделдету орнына барған кезде N есімді азамат өзінің телефонын белгісіз азаматтың ұрлап кеткенін жайлы баяндады. Содан ОПП 100 қызметкерлерінің тарапынан жедел іздестіру іс-шара барысында D есімді азамат ұсталып, ұялы телефонды басқа бір мекенжайға өткізіп кеткені анықталып, телефонымен азамат полиция басқармасына жеткізілді. Мен жазған үшін мына барлық базарында астанада отырып ішіп кетсем кесем телефоным жоғалды. Полиция қызметкерлеріне звондадым, тез уақытта телефонымды тауып берді. Полиция қызметтеріне рахмет, осы телефонымды тауып бергеніне алғысым шексіз. Я хочу зайти в вашу. Нет.